ал қырғызстанда халықтың коронавирусқа қарсы вакциналау науқаны жалғасып жатыр жергілікті тұрғындарға негізінен синофарм спутник ви Фазер және AstraZeneca екпелері салынады ақштағы джонс хопкинс университетінің есебінше қырғызстанда пандемия басталғалы 200 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырып 2905 тұрғын қайтыс болған ел халқының он немесе 1 миллион мыңнан астамы COVID-ке қарсы толық иммундалған